Кей аймақтарда дерттің таралуы әлі де бәсеңдемей отыр. Демек, пандемия халықтың денсаулығына әлі де қауіпті. Сондықтан карантиндік шектеулер әр өңірдегі жағдайдың жақсаруына қарай біртіндеп алынады деді бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның қорытынды отырысында. Көптеген шектеулер алынып тасталды, алайда күнделікті өмірде сақтық шараларын қатаң ұстанған жөн. Үкімет жаңа санитарлық ережелерді дайындап, енгізуі қажет. Шағын, орта, ірі компаниялар жаңа ережелерге сәйкес жұмыс істеу керек. Шымкенттік шенеуніктер бүгін президент мәлімдемесінен кейін шұғыл брифинг ұйымдастырды. Айтуларынша, ертеңнен бастап қаладағы блок бекеттер алынып тасталады, ал қала сыртындағы 18 қорғаныс бекеті жұмысын жалғастырады. Ертеңнен бастап қоғамдық көліктер жұмысқа кірісетін болады деді қала әкімінің орынбасары. Қоғамдық көліктерге таңғы сағат 7-ден кешкі 21:00-ге дейін қоғамдық көліктердің жұмысы санитарлық нормаларды бәрін сақтай отырып ашылатын болады. Ал ойын-сауық, спорттық және басқа да қоғамдық шараларға отбасылық еске алу іс-шараларына тыйым салынады. Сауда орындары мен ойын-сауық орталықтарының, кинотеатрлардың, театрлардың, көрмелердің және адам көп жиналатын басқа да нысандарда жұмыс істемейді. Шоғырланудың да керек жоқ, тойдымалақтың да үлкейте берудің керек жоқ. Түрлі деңгейдегі керекті-керексіз жиналыстар, керекті-керексіз жаңа жиылыстар, түрлі деңгейдегі оның барлығы енді қарым-қатынас болады. Қарым-қатынас болғаннан кейін ол жерде сіздерде жұғу қаупі деген барлығымызға болады. Ал халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысын бастайды. Орталық қызметкерлері әзірге тек бизнес саласындағыларға қызмет көрсетеді. Айта кетейік, шектеулер 25 мамырға дейін күшінде. Жауаптылар қаладағы эпидемиологиялық ахуалға қарай карантин шектеулерін бірте-бірте жеңілдетіп отыратынын алға тартты. Мақпал Арыспаева, Ерлан Бексаидов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.